12 жасқа толған балаларға арналған. Адам өмірінің ең үлкен жетістігі бақытты балалық шақтың тәтті естеліктерін қалдыруға мүмкіндік алу. Армысыз қымбатты телекөрермен. Бүгін жарық сәуле хабарының кезекті саны ерекше болмақ. Өйткені өз ортасына сыйлы, достарына адал, оқуда озат, жақындарына жанашыр абылай есімді жігітпен толығырақ танысатын боламыз. Ол дәл қазір дәл осы ғимаратта тұрады, отбасымен танысып, жетістіктерін бірге тыңдайтын боламыз. Ендеше арнадан алыстамаңыздар. Өр елім мәндайынан жарық көрдім, бабалар өнегесін алып келдім. Ескерткіш елім үшін орнатпасам, мына жалған өмірге неғып келдім. 10 жасар Абылай ханмен алғаш танысып, сөзге тарту қиынға түспет. Есіктен кірген қонағын жылы жүзбен қарсалып, өзі туралы сұхбат құруға қарсы болмады. Бір көргеннен жүректі жігіт екені байқалады. Қазіргі таңда Есет Батыр тұрғын алабындағы нөмір 60-шы орта мектебінің 5-ші сынып оқушысы. Оқуда озат, 5 жастан бастап тезірек жүріп кетуді арман ететін баланың бойында ашылмаған қабілет көп. Ата-анасының тұла бойы тұңғышы болған Абылай ханның жағдайы туралы анасы баяндап берді. Толғаннан жаңағыдай не болды, аяғынан белінен төмен қарай толғаннан бастап болды, көрінді диагнозы. Қазіргі таңдағы диагнозы спина бифида деп қойылды. Басында ол диагноз білінген жоқ. Бірінші неге барған кезде осы Ақтөбеден басынан бастап гипс қойылды. Гипс қойылып, кішкентайынан бастап сол жаңа екі айынан бастап гипспен жүрдік. 8 айына дейін яғни біздің аяғымызда қасалапыс болып, аяғының табанының дзөлігі дзө болмағандықтан сол дзө болмағанысын гипс қойылып сөйтілген. 8 айдан кейін жаңағыдай неге бардық? Оренбургқа. Оренбургқа барған кезде бізге жаңағыдай айтты. Оренбургқа біздер генетик сосын жаңағыдай аяғының неше процент жаңағыдай тамырларын жұмыс жасап тұрған сол жақта бар деді, аппараттар соны түсіретін. Сол кезде біздер терапевтке барғанбыз. Терапевтке барған кезде не істеді, айтты, сіздердің почкаларыңыз дұрыс емес деп. Почка жағында бізде айтты, Оренбургқа барған кезде терапевт, неге педиатрға барған кезде сол жағыңыздағы почкаңыз, баланың почкасы дұрыс емес деді. Енді біздер білген жоқпыз, не алған жоқпыз, сосын Ақтөбеге келдік. Ақтөбеге келгеннен кейін урологқа бардық. Урологқа барып сөйткеннен кейін жаңағыдай өздерінің аппараттарына, цистографияларына, КТ-сына бәріне түсірді. Сосын айтты, сіздерге Астанаға операцияға бару керек деп. Сосын 2015 жылы біздер бір почкасын удаление жасады, өйткені мүлдем жұмыс жасамады, туылғаннан сондай не болды, диагноз болды бізде. Қазіргі таңда Абылай хан жақсы, бірақ тек белден төмен не қылмайды, ходунокпен жүреміз. Әйтеуір осы күнімізге де шүкір. Әйтеуір мектепке барамыз. Өзі бармағанмен енді аяғымен барып келгенде ғой, енді сабағында жақсы оқиды, жақсы не қылады, апайларынан да ондай жалып жоқ неміз бар. Мектептің ішінде өзіміздің жаңағыдай алып жүретін апайы бар, постоянно қасында жүреді, алып жүреді, не қылады, көмектесіп көмек беріп жүретін көмекші апайы бар. Қазіргі таңда енді Абылай ханның дезі бүгілмейді, сосын белден төмен бізде парапарез диагноз бар, яғни ол спина бифида диагнозымен байланысты. Мына бел омыртқасында нелері дұрыс емес, омыртқалары дұрыс орналаспаған деп айтылды енді бізге. Менің есімім Нағашбай Абылай хан. Мен 2013 жылда туылдым. Мен бос уақыттың кезінде анамға көмектесемін, үй жинастырамын және де далаға шығамын, аяғым жазылып кетсін деп. Менің мектептегі достарым Али, Диас және де тағы да Диас, Бірмахамет Диас.
және мен сүйікті пәндерім ағылшын, дүниежүз тарих, Қазақстан тарих, қазақ тілі және де математика. Болашақта армандағым туралы инженер болғым келеді. Өйткені инженер деген не телефон жүндейді, солай ғой. Негізі ода көп ақша табады. Ол үшін не сабақты жақсы оқу керек, не сабақты университетпен бірге бітіру керек. Бес жасымда ойлы, мен де армандадым, не аяғым жазылып кетсін деп, барлығы жақсы бала болсын деп армандадым. Мен деген не Абакостан не математиканы бармыз ба, е? Есеп, ауа мен кәнгі қол саусақпен шарасын, содан үшінші орын алды. 10 жылдан аса уақыт өтсе де Абылайханның денсаулығына қатысты ем-домдар тоқтаған жоқ. Дәрігерлер 6 ай немесе 1 жылда 1 рет өзге қалаға барып ем алып тұру керегін айтады. Анасының айтуынша, өңірдегі ақ халаттылардың жіті назарында болып, тұрақты массаж, физиологиялық ем алу арқасында денсаулығында оң өзгерістер байқалады. Бастысы мектептен қалмай оқуға деген құштарлығы, ізденісі мен білімге деген талпынысы жоғары. Күнделікті қолындағы жаяу жүргінші құралымен мектепке барып, үйірмелерге қатысып, өз қатарластарымен тең уақыт өткізеді. Бүгінгі таңда артынан ерген екі інісінің ақылшысы. Абылайхан кішкентайынан сүйкімді, сабырлы сондай болды. Қазіргі енді таңда жаңағыдай ашу жаншақ болады. Енді өткені бауырлары несі тыңдамайды. Сосын жаңағыдай неге қалғансың. Енді сол ашушаң болып неғылады. Көп ашуланады, неғылады бұлай негізі. Әрдайым адамға көмектесіп, несеген жақсы өреді жүргенде. Сосын барлық адамды ойлап жүреді. Мысалға, кейде болады енді үй болғаннан кейін жаншал болады, не болады сол кезде. Арамызға айтады, ұрыспаңдар, бетпеңдер, қойсандар деген сияқты сөздер көп айтады. Бәрі Алланың қалауында ғой. Бұйырғаны болады енді, бірақ әйтеуір есі дұрыс, әйтеуір сөйлейді, жаңдай өзінің ойын жеткізеді. Соғанда шүкір дейміз. Қаншама бала бар ғой. Біздің қоғам бірлестігіміз бар. Сол жаңа толқын ханым бастаған. Сол жерде де мысалға көп балалар бар. Ол жақта 100-ден аса бала бар деп айтуға да болады. Сол кісінің қарамағындағы балалардың саны. О жақта енді неше түрлі балдар көріп атырық. Жаңдай өздігінен тамақ іше алмайтындар балдар да бар. Мысалға, әйтеуір Абылай ханымыз өзімен тамағын ішеді, айтатын сөзін айтады. Мысалға, ашуланатын жерде ашуланып, күлетін жерде күліп, әйтеуір өзіміздің ортамызда әйтеуір қуанышын білдіріп, сөйтіп жүре алады. Қиындық ештеме болған жоқ. Абылай хан өзі былай кез келген адаммен ашық сөйлесіп кете алады. Любой адаммен деп айтсам да болады, өйткені бірден тек амандасып, атың кім деп деген сияқты ортаға бірден сіңісіп кетеді. Ондай қиындықтар ешқандай туындаған жоқ. Көбінесе жаңағыдай өзінің несін айтады, денсаулығын туралы айтады. Жаңағыдай қашан жүрем, қашан жүгірем, қашан футболға барам деген сияқты сондай әңгімелер айтады. Мынау менің алтын күздің несі дипломы. 2021-дің дипломы. Ал анау диплом тұрған олды алтын күздің дипломы. Не, анау қасында тұрған не, кешегі ән айтқаннан үшінші орын алды. Қандай ән орын? Мен қазақпын деген. Және де мынау менің мақтау қағазым. Неше мақтау қағазым бар? Төртеуі бар. Биыл бесіншісі бола ма? Биыл бесіншісі, е, болады ғой бұйырса. Бесіншісі ба? Ал мынау алтын күздің дипломы тағы да. Алтын күзде не істедің берсін? Алтын күзде ма не бір қызды алып, не соны суретке түстік. Және де не парқа барып суретке түстік. Кім түсірді? Ол кіммен түстің суретке? Сымбатпен түстім, менің класстасым.
Және де не одан бірінші орын алдық. Мынау не мен абакосымнан не есептің ауа кәр ауа мен шарасын ғой есепті. Сол үшінші орын қашан болды? Алма қашан болды? 22 наурызда. Бірінші жетістігі ме әлде бұған дейін? Бірінші жетістігі ме? Бірінші жетістігі. Иә. Не қандай есептер не неше бет ауамен шығарады ғой есептерді сол қосады ғой қандай есептер шығарды бірінші класстың есебін шығардық өткен ауамен шығаруға қиын ғой сол үшін оп-оңайын беріп тұр есептің мысал келтіре аласың ба мысал қандай есептер мысал не 10 қосу 10 міне бет шығарасыңдар ғой. Мына бірлік сандық, мына ондық сандық. Міне. Солай ғой. Сосын қалай қосасыңдар? Оны ма не бірінші не бет екеуін ұстаймыз да бір қосу бір деп тұрады ғой. Келесі қолмен ұстаймыз, сосын барып қосамыз, не бет көтереміз. Мына қолымызды көтереміз. А сен байқауларға қатысқан кезде Ақтөбедегі байқауларға қатыстың ба? Басқа қалаларға барып көрдің ба? Басқа қалаларға ма? Иә, барып көрдім. Қай қалаларда болдың? Астана, және де не Алматы, сол екеу. Қай қалаларда болдың? Астана мен Алматыны ұнатамын. Өйткені не Астанада не жақсы балалар жүр, не ал Алматыда не магазин де бар емес па иә сол арзан бағалар Абылайхан вокал, менталды арифметика, ақындық бағыттардағы шығармашылық қабілеттерге ие. Аз уақытта жинаған жетістіктері өзінен кейінгі бауырларына үлгі. Алайда оның жаратылыстану бағытындағы мамандықтарға қызығушылығы жоғары. Болашақта инженер болып, Америкада тұрғысы келетінін бөлісті. Бала арман ол үшін көп оқу қажеттігін қазірден ескерсетіндей. Абылайханның оқуды үздік бағада оқуы да кішкентайдан қалыптасқан ұстаным екен. Босанған уақытта бір жаңағыдай мен ана атандыма деген сияқты сезімде болдым жаңағыдай біртүрлі болып деген сияқты соны бірақ Абылайханды бірден ондай не деп жаңағыдай ерекше бала не деп ондай не де болған жоқпын өйткені өзімнің жаңағыдай немізде болған соң папасы да ондай не қабылдаған жоқ жақсы қабылдап бірден тек еміне кірісіп кеттік деп айтсақ та болады кешегіде осы келді ташкенттен келді нелер енді қазіргі таңда енді бойы өзінің жасына сәйкес емес сол бойын өсіреміз деп жаңағыдай шөп дәрілерін беріп жатырмыз нәтиже жоқ деп айта алмаймын нәтижеміз бар өйткені біздің ең басындағы жаңағыдай дүниеге келгендегі неден нәтижелер жақсы өйткені басында вообще аяғында сезбейтін еді өйткені аяғының несін кәдімгідей бүйтіп түрткенде де не істегенде де сезбейтін еді қазір шүкір шамалап сезеді табанын қатты сезбегенімен енді мына нелерінің бұлшықеттерін жаңағыдай сезеді шамалап сезеді енді алдын ала ондай ешқандай ескертіп алған жоқпын басында тек сол екінші узи мен үшінші узи соңғы узиінде түсетінде сол кезде айтылды бала көтеңімен келіп тұр деп сол жаңағы көтеніме келіп тұрған кезде может білмеді ма көрінбеді ма былай енді басының несінің жақсы болғансын шығарды ма ештеңе айта алмағанына узиден ем барысында жаңағы ем алу барысында біздер тексерді қаяқтан қалай не үшін деп тексерілдік бірақ себебін таба алмадық иә генетикке де бардық яғни біздің ата бабаларымыздың может сондай болған шығар не қылған шығар деп жоқ ондай болған жоқ мен ойлаймын енді бұл қазіргі таңдағы экология шығар деп те ойлаймын енді может біз білмейтін арғы аталарымызда болды ма ол жағын білмедім енді астанадағы врач айтты неврохирург алдағы уақытта 16-ға толғаннан кейін я болмаса мына сүйек буындары өсуінің тоқтатады ғой сол уақытта неге барып шетелге барып тізе салуға болады деген жағдай не қылды енді қазіргі таңда тізе бүгілмегеннен кейін қиын
біздің автобус, неге таксиге отыруымыз, неғылауымыз, өйткені артқы жақтар олар кішкентай болады, сол себепті дзей бөгілмеген неген тіке тұрып тұрады. Абылайхан қазіргі таңда қаламыздағы мүгедек балалардың құқығын қорғау қоғамының мүшесі. Аталған қоғамдық бірлестік 2023 жылдың 5 қаңтарынан бастап құрылған. Қазіргі таңда 200-ден астам ерекше балалар бар. 2 жастан 30 жасқа дейінгі жастарға медициналық, психологиялық, әлеуметтік көмек қолын созуға жұмыстанып жатыр. Қоғам жетекшісі Толқын Арун қызы ерекше бала бағып, қажетті ем-домдарын алып, дәрігерлерден сан түрлі аурудың атын естіп, баласының көзінше көз жасын көрсетпей, жасырын ғана шөгіп алатын атананың жанын түсініп, көріп жүргендіктен осындай атана мен балаларға көмектесіп қолдау көрсету мақсатында қоғамдық бірлестік аштым дейді. Балалардың болашағы үшін олардың ерекше бала ретінде емес, қоғамның тең құқылы тұлғасы ретінде тәрбиелеуге, үйретуге, жетістікке жетелуге мүмкіндік алып отырған облысымыздағы ірі қоғамдық бірлестік деуге болады. Абылайхан бізде өте сондай талантты бала. Біздің қоғамға, осы қоғам ашылғаннан бастап тіркеуде. Ол баланың жетістіктері көп. Мектеп аралықта, конкурстарға да қатысып, мінезі өте ашық, жарқын бала. Әрдайым анасы оны қолдап, барлық іс-шаралардан қалдырмай, балам ерекше екен деп оның несіне қарамай, біраз жерлерге апарып, конкурстардан орын алып жүрген баламыз. Ондай балаларымыздың саны өте көп бізде. Әрдайым осындай балаларымызды біз жарыққа шығарғымыз келеді. Шеттен қалмау керек біздің балаларымызда. Ерекше бала деп отырып қалмауымыз керек. Өз-өзін ұстауы, қоғамға келгеннен кейін ашылуы, ашық бала өзі былайда, бірақ ашылып, ештеңеден ұялмайды, өз-өзін жақсы ұстай алатын бала. Өлең айтуы бар, тақпақ айтуы бар, оның ақындығы да бар оның арасында, оны байқаған шығарсыздар. Сондай өнерлер бар. 2023 жылы 5 қаңтардан бастап осы мүгедек қоғамын аштық, мүгедек балдардың құқықтарын қорғау қоғамы. Соның төрайымымын қазіргі таңда. Қазіргі таңда бізде осы қоғамға тіркеліп жатқан балалар саны күннен күнге өсуде. Қазіргі таңда 200-ден астам бала бар бізде. Бұл қоғамды мен не үшін аштым? Бұл қоғамды өзімде бір ерекше 2 балам бар. Сол 2 балам үшін осы қоғам өзім сияқты аналарға көмектесу, өзім сияқты балаларға балалардың аналарына жағдай жасау деген сияқты сондай мақсатпен ашылған қоғам. Алда үлкен жоспарларымыз көп бізде. Бір болашақта центр ашқымыз келіп отыр. Толқын қанымға рахмет көп-көп. Іс-шараларға, жаңа жылда шыршаларға апарып бал немерелерімізді. Одан қоса кафелерге апарады, шақырады, цирктерге, концерт кетсе концерттерден қалдырмайды. Соның бәрі біздің немерелерімізге қуаныш болып саналады. Жаңағы іс-шараларға барған кезде қуанып қайтады. Подаркілерін алып қуанып қайтады. Соның өзі оларға бақыт болып саналады. Абылайды көреміз. Алдында жаңа жылда шыршаға шақырғанда өлең айтты. Жақсы. Ол баланың өнерін көреміз. Көптеген балдар бар өнерлі. Сол Абылай сияқты, балдарымыз сияқты. Тәй-тәй әйтеуір ерекшеміз деп санамайды ол балдарда. Прям құлшынып тұрып өлең айтады. Өнерін көреміз, тамсанамыз, іштей тілейміз, біздің де баламыз осындай болса екен деп. Абылайханның болашағынан күтер үміт көп. Тағдырдың тосын сыйын мойымай қабылдап, өзге қатарластарымен еркін ойнап күлуінің өзі оның мүмкіндігін сөзсіз шектемейді. Өйткені бойындағы қабілеттерді ояту, уақытты тиімді өткізу, пайдалы жұмысқа әдеттену Абылайханның қазірден қалыптасып келе жатқан маңызды ұстанымдары деуге болады. Соның арқасында ата-анасының ақылды перзенті, ұстаздарының озат оқушысы, достарының ортасындағы сыйлысы әрі бауырларына қамқор аға ретінде
өміріндегі болмысымен ерекше. Түрлім аяғында отбасымыздың атымыздан ұсынатын сыйымыз деп көрсеткен қонақжайлығымен қоштастық. Жарық сәуле хабарының кезекті санындағы берген сұхбат аясында Абылай ханның болашағынан күтер үміттің зор екенін бізде жеткіздік.